Демалыс күндері Петропавлда Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығымен солтүстік Қазақстан облысы білім жүйесінің 80 жылдығына орай таэквондодан жасөспірімдер мен кадеттер арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Оған Ресей Федерациясы мен еліміздің түкпір-түкпірінен 250-ден астам спортшы жиналды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Республикалық чемпионатқа еліміздің оңтүстігі мен шығысы және Қарағанды облыстарынан Ресейдің Новосібір, Түмен және Омбы қалаларынан 250-ден астам спортшы келіп отыр. 6-15 жас аралығында қатысушылардан 10 құрама жасақталған екен. Бұл сайыс 2 жылда бір рет өткізілді. Барлығы қазақстандық 7 команда және ресейлік 3 команда жиылды. Жарыс жеңімпаздары диплом, медаль және арнайы Алматы қаласында тапсырыс бойынша жасалған кубоктармен марапатталады. Жеңіске жету үшін ең бастысы таэквондошы өзіне сенімді, салқынғанды, сабырлы болу керек. Қандай әрекет жасаса да ойланып істеуі қажет. Теміртаулық Мүслім Толқынбаев пен қарағандылық Диас Серлеу таэквондодан көптеген жарыстардың жүлдегерлері. Жеткіншектердің шығыс жекпе-жек өнерімен айналысқандарына көп уақыт болмаса да топ жарып көзге түсіп жүр. 2 жыл жүзуге бардым. Сосын 6-шы жасымда мен таэквондоға бардым. Мен жеңіске жетемін деп ойлаймын. Осы жарыста мен бір рет жеңілдім. Келесі рет соревнованияға барғанда бәрін жеңемін. Мен 13-темін, таэквондоға 6 жыл қатысып жүрмін. Менің 24 медалім бар. Оның ішінде 12 алтын, сосын 6 екінші орын, 6 үшінші орын бар. Татамиде жас спортшылар 2 күн бойына күш сынасты. Нәтижесінде Қарағандыдан келген меймандар көш бастады. Ал жергілікті спортшылар 2-ші орынға тұрақтап, үздік үштікті екібастұздық спортшылар тұйықтады. Айгер Мержанова, Тоғжан Ақмағамбетова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.